Сархан ауданы Бақала ауылында жаңа футбол алаңы пайдалануға берілді. Жергілікті бюджет қаржысына салынған алаң бүгінде ауыл жастарының жиі бас қосатын орнына айналған. Спорт нысаны жасанды көгалмен көмкеріліп, айналасы қоршаумен қоршалған. Бұл алаңды ауыл жастары ұзақ күткен. Себебі бүгінгі күнге дейін арнайы спорт нысаны елді мекенде мүлдем болмапты. Енді мектеп оқушылары көрші ауылға барып, жарысқа дайындалмайтын болды деп қуануда. Себебі Бақала ауылында енді заман талабына сай жасалған футбол алаңы пайдалануға берілді. Біз доу ойнамадық. Ауыл көрші ауылдарға бару нетінбіз. Өзіміздің ауылда андай тастармен қойып, сол ойнайтынбыз. Осы стадион салынғалы бері осы жерде бос уақытымызда ойнап, күнде бір сағат, бір жарым сағат жарыстарға дайындалып, командамен жарысқа деген, спортқа деген құлшынымыз артты осы стадион арқасында. Ойын алаңын асыға күткен жастар қазір аумақтың қызығын көріп, доп теуіп жүр. Аудан әкімінің айтуынша, енді жаңа алаң ауыл жастары үшін спортпен шұғылдануға, денсаулықты нығайтуға тамаша мүмкіндік. Себебі алаң заман талаптарына сай жабдықталған. Жалпы жасыл алаңды салу үшін бюджеттен 80 миллион теңгеден аса қаржы жұмсапты. Бұдан өзге спорт нысанының бір бұрышына алдағы уақытта жастар үшін воркаут аумағын жасап беру жоспарланып отыр. Далада до ойнап жүргенде, бір шаңда ойнап жүретін, тепкен добы көрінбейтін. Қазір мындай заманауи стадион салғаннан кейін біздің спортқа деген балалардың саны көбейеді. Көшеде жүрген баланың бір қаңғып жүрмей осындай кеп футбол ойнаған бізге дұрыс қой, иә. Сондықтан біз осы алдымызға қойған мақсат 13 ауылдық округтің бәріне бір-бір осындай стадион салсақ па дейміз. Біздің талантты спорттың балалары ауылда. Бір, екі, сонан кейін жаңағы ауылдың балаларының, ауылдың жастарының өмір сапасын арттыратын мен осы спорт пен спорт алаңдарыма деп ойлаймын. Соған біз көңіл бөліп жатырмыз соған. Осында стадиондар көбейтсек дейміз. Ашылу салтанатына орай 6 команданың қатысуымен шағын футболдан жарыс ұйымдастырылды. Оны мемлекет қайраткері жазушы Кәкімжан Қазыбаевтың 95 жылдығына орайластырылған. Турнирдің қорытындысы бойынша 1-ші орын Бақалы, Қарабөгет 2-ші, Абай ауылы 3-ші орын иеленді. Жеңімпаздарға алғыс хат пен қаржылай сыйақы табыстады. Еркебұлан Жақыбай, Мали Байбосынов, Жетісу телеарнасы.